Оңтүстік Кореяда Робоюниверс Энки Дроун деп аталатын халықаралық көрме ашылды. Онда соңғы үлгідегі роботтардың таныстырылымы өтті. Қолтемірлердің адам өміріне қаншалықты көмектесетіні жайлы келесі бейнематериалда. Қиялға жайып дүниелер шындыққа айналды. Оңтүстік Кореядағы халықаралық көрмеде кәдімгі жауынгерлермен бірге әскери роботтардың мүмкіндіктері көрсетілді. Дәл мұндай құтқарушы майданнан салмағы 100 келіге дейінгі жаралы сарбазды алып шығар алады. Ол сағатына 15 шақырым жылдамдықпен қозғалады. Оңтүстік Корея әскері келесі жылдан бастап құтқарушы роботтарды қолданбақ. Ал мына құрылғы операциядан соң халыққа келуге көмектеседі. Науқас жасанды аяқпен емін-еркін жүре алады. Қазірдің өзінде ол 5 ауруханада қолданылады. Бұл Кореямен бірлескен ресейлік компания. Мұндай құрылғыларды 2 жылдан бері өндіріп келеміз. 100-ден аса науқастың аяққа тұрып кетуіне көмегі тиді. Ал мынау 3D принтеріне басып шығарылған әлемдегі 3-ші автокөлік. Қаңқасы пластиктен жасалған тұлпарды шығару үшін 2 күн кеткен. Сол себепті де оның салмағы 200 келі ғана. Өндірісте іске қосқанда шикізат ретінде металды пайдаланамыз. Кез келген дизайндағы автоны жасап шығаруға болады. Жобаны Чонжу қаласы әкімшілігі қаржыландырды. Сондай-ақ роботтардың көмегімен кез келген адам өзін тележүргізуші ретінде сезіне алады. Ол үшін тек ноутбук пен бейнекамера ғана қажет. Мұндай бағдарламаны ауқымды оңтүстік кореялық телеарналар 15 жылдан бері қолданып келеді. Ал биылғы жылдан бері мұндай құрылғыларды оқу орындары да алып жүр. Бұл оқушыларға күрделі тақырыптарды түсіндіруге көмектеседі. Жансұлу Дүйсенәлі, Владислав Цой, Ольга Лян, хабар 24, оңтүстік Корея.